Целиноград ауданында білім ошақтары жетіспейді. Облыстағы тұрғындар ең көп шоғырланған ауданда 100 мыңға жуық тұрғын бар. Бірақ мектеп тапшы, кей ауылдар Астанаға жақын болғандықтан балалардың көбі өз ауылдарында емес елордаға қатынап білім алып жүр. Өңір басшысы Марат Ахметжанов аталмыш ауданға жұмыс сапармен барып, білім ошақтарын аралады, сонымен қатар жөндеу және құрылыс жұмыстарымен танысты. Болашақ балабақшасы 1982 жылы салынған. Мұнда 3 жасқа дейінгі бүлдіршіндерді қабылдайтын бөбекжайларда бар. Қызметкерлер ғимараттың жалпы жағдайын бір қалыпта ұстап тұру мақсатында жөндеу жұмыстарын жиі жүргізуге тырысады. Дегенмен тозығы жеткен ғимаратқа күрделі жөндеу жұмысы артық етпесі анық. Текущий ремонт был в 2018 году. Ағымдағы жөндеу жұмыстары 2018 жылы жүргізілген. Енді күрделі жөндеу қажет. Келер жылға жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Оның құны 5 миллион теңге. Балабақшаның есік терезелерін, жылы құбырлары мен төбесі жаңарту керек. Сондай-ақ жаңадан жиһаздары мен арнайы қондырғыларды сатып алынса. Балабақшаның жұмысымен танысқан облыс әкімі Марат Ахметжанов күрделі жөндеу жүргізуге көмек көрсететінін жеткізді. Мұнымен қоса өңір басшысы балабақшаның кішкентай тәрбиеленушілеріне азын-аулақ сыйлықтарын ұсынды. Мы призы делаем, помогают. Біз жобалық сметалық құжаттама әзірлеп, көмектесіп жатамыз. Бірақ құжаттар дайындалып, қаражат бөлінгеннен кейін мердігермен жұмыс дұрыс жүрмей шушыға бастайды. Жобалық сметалық құжаттама әзірлейміз, ақша да бөлеміз. Бастысы жұмысты дұрыс ұйымдастыру керек. Бұл ауылдағы жалғыз балабақшам. Сондықтан жөні түзу мердігер табу қажет. Бүлдіршіндердің балалық шағын бизнеске айналдырмасын. Ал Нұресіл ауылындағы мектепте күрделі жөндеу жұмыстары басталып кеткен. Жоба құны 453 миллион теңге. Дегенмен мердігердің жұмысына көңіл толмайды. Білім ошағын аралап шыққан облыс әкімі бұл жердегі жөндеу жұмыстарының күрделілігіне күмәнмен қарады. Капитальный ремонт деген, капитальный ремонт, өзінің атын капитальный. Олар түбегейлі өзгеру керек мына жерде. Жаңа оқу орны болған сияқты болу керек. Солай емес пе? Мен құрылысшы емеспін, капитальный ремонт деген осы емес пе? А бізде айырмашылық жоқ, капитальный ремонт па, текущий ремонт па? Танысу барысында ғимаратта жасалған жөндеу жұмыстарының сапасы жобада көрсетілген талаптарға сай еместігі анықталды. Осы мектеп жобасы және оның мерзімі бойынша прокурорлық тексеру жасаңыздар. Қажет болса, сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестріне тіркеңіздер. Бюджетті тонап, қашып кеткендерін күтіп отырудың қажеті жоқ. Мектептерінде жөндеу жұмыстарын күтіп жүрген жалғыз бұл жердің оқушылары емес. Целиноград ауданында мұндай мәселе бірнеше елді мекенде бар. Айта кетейік, жайлы мектеп жобасы аясында облыс бойынша осы ауданда ең көп жаңа білім ошағы бой көтеруі тиіс. Нақтырақ айтсақ, 9200 орынға шақталған 7 мектеп салынады деп жоспарланған. Бірақ мердігерлер тарапынан жұмыс сапасыз болама деген күдік туындады. Марат Ахметжанов жобалардың жүзеге асуы бюджетпен емес, нақты нәтижелермен көрінуі тиіс екенін қадап айтты. Фариза Асылбекова, Василий Павлиди, Дархан Мұжыбаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.